Ой, қайнене қалыңыз ба? Я не істеп жатсыздар үйде, жақсы ба барады? Жоқ, обедке келе алмаймын. Өздеріңіз іше беріңіздер. Қыздар қалай, қыздарым менің алтындарым? Я. Не? Қалай? Қайдағы жігіт? Қалай жігітпен жүреді ол жігіт? Кішкентай жүре алмайды ғой. Енешкі, сіз қайда қарап жүрсіз сонда? Жоқ, сізді кінәлап жатқан жоқпын. Кешіріңіз. Мынау шығып кетіп жатыр. Аяқ астында мынандай удар болды да маған. Үйге барғаннан кейін бәрін жөндеп сөйлесек, кімге? Ана балаға айтыңыз, мен мойнын бұрап жылы боламын. Әсемгүлге айтыңыз, үйде отырсын, ешқайда шықпасын, ешкімді ойламасын. Сізге айқайлап жатқан жоқпын. Жақсы. Шеф, түріңіз бозарып кетті ғой, бірдеңе болды ма? Ештеңе емес, үйде кішігірім бір проблема бар. Қыздарыңыз тағы да бірдеңе бүлдірді ма? Представляешь? Просто айту ыңғайсыз, бірақ саған айтуға болады. Каупар, сенен дұрыс түсті. Әсемгүл. Кішкентай. Ләлә. Не ғой, өзі ләлә. Жігітпен жүр дейді. Ода тұрған не бар? Достасын, жүрсін. Жастар ғой, олардың бірінші махаббаты деген сияқты. Қайдағы махаббат ол? Ол жігітті жақсы сияқты, мен оны сөйлескен білемін. Қауқар? Қайташы не дедің? Мен ол жігітті білемін, ол жігіт жақсы жігіт сияқты. Сонда сен осы уақытқа дейін біліп, маған айтпадың ба, Қауқар? Қалай түсінуге болады бұны? Шеф, мен Әсемгүлге сөз бергем. Ешкімге айтпаймын деп. Егер мен айтып қойсам, ол сосын ешкімге сенбейтін болады ғой. Сонда мен кімге сенуім керек сонда? Сенбейді. Лучше ол ешкімге сенбесін, чем жолдан бала тапқан жерде. Вообще қызықсыз. Ол таппайды, мен ол жайды сөйлестім онымен. Ол жерде не істеу керек деген барлығын түсіндірдім. Алдырып кетпейді. Сонда кішкентай бала мен еркек әйелі туралы отношения әңгіме. Сен вообще басың істеміз. Сен не істедің? Сен деген вообще сен қызықсың ба? Сен өзің бала таппағанмен қоймай еще біреудің баласына ақыл айтуға кірістің ба? Сен дура! Подполковник, сіз жайлап сөйлеңіз. Мен не істеу керектігін білем. Жарайды, бұл сіздің проблемаңызды қойшы, өздері шешіп алыңыздаршы, араласпаймын енді. Араласпасаң араласпа, кет вообще. Шешіп аламын мен. Кішкентай қыз.